Ал Қазақстанның жеке сәйкестендіру нөмірін алған ресейліктердің саны былтырмен салыстырғанда 14 есе көбейді. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше былтыр Ресейдің 14717 азаматы ЖСН алған, ал биыл небәрі 3 айдың өзінде 12840 ресейлікке сәйкестендіру нөмірі берілген. Елімізде тіркелген көршіл азаматтарының саны әсіресе наурызда күрт көбейген 11000 адам былтырдың осы кезімен салыстырғанда 14 есе көп. Шетелдіктерге Қазақстан ЖСН-і банктен шот ашқанда жұмысқа тұрып автокөлік сатып алатын кезде қажет болады.